Жеңілдетілген пайызбен автонесие алуға өтініштер қабылдау жуырда басталады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі бұл мақсатқа 150 миллиард теңге бөлуді жоспарлап отыр. 30 миллиард теңгесі биыл бөлінеді. Алайда 4% несие көліктің 10 миллион теңгесіне ғана беріледі. Банктерге автонесие алуға 15 мыңнан астам өтініш түскен. Былтыр тапсырыс берушілер су жаңа отандық көлігін айлап күткен еді. Машина құрастыру зауытының басшылығы келеңсіздік қайталанбайды дейді. Қостанайлық өндірушілер биыл 70 мың көлік шығаруды жоспарлап отыр, бірақ былтыр 20%-ға қымбаттаған баға енді арзандамайды. Металдың қымбаттағанынан, автокөлікті білесіздер, детальдар бәрі металдан жасалады. Ол сырьоның өзінің қымбаттағанынан. Екіншісі логистика. Көтерілмей тұрған кезге дейін логистиканы бір контейнер үшін 4700 доллар төлейтіміз. Қазір уақытта 12 мың долларлай төлеймін. Алдыда қымбаттайды деп ойламаймын.